Жаңалықтарды жалғастырамыз. Учаскелік дәрігерлерге коронавирус ауруларын үйде емдеген үшін 3 шалақы көлемінде үстемақы төленеді. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі айтты. Ажар Ғиниаттың дерегінше, қазіргі уақытта еліміз бойынша 3054 мобильді дәрігерлік бригада жұмыс істейді. Резервте 1622 бригада бар. Коронавируспен ауыратын науқастарды амбулаториялық емдеуге учаскелік медицина қызметкерлері кеңінен тартылуда. Шұғыл медициналық көмекті 1486 жедел медициналық жәрдем бригадасы көрсетеді. Резервте 150-і сақталған. Қазір коронавирус кезінде медициналық көмек көрсетуге барлығы 40 мыңға жуық медицина қызметкері тартылған. Резервте 4556 медициналық қызметкер бар. Оның 1217-сі дәрігер. Медициналық санитарлық алғашқы көмек ұйымдары қызметкерлерінің жұмысын ынталандыру мақсатында мобильді бригадалардың қайта шығуын, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы үйдегі стационарларды кеңейту және белсенді ашуға қосымша ақы төлеу бойынша шаралар қабылданды. Сондай-ақ учаскелік медицина қызметкерлеріне коронавирустық ауруларын үйде емдеген үшін 3 базалық лауазымдық жалақы мөлшерінде қосымша ақы көзделген.